Армысыздар, құрметті Қазспорт арнасы көрермендері, құрметті волейбол жанкүйерлері. Волейболдан Қазақстан Республикасының чемпионаты, ұлттық лига 2-ші тур аясындағы ойындар дәл осы Петропавлдағы Қуаныш спорт сарайында өтіп жатыр. Күн тәртібіндегі 4-ші ойын жергілікті Қуаныш және Тұран командалар арасында өтпек. Үш ойын аяқталды. Бүгінгі жарыс күнде әдеттегідей 4 ойын белгіленген болатын. Берел Алтайға қарсы ойында жеңімпаз атанды. Ертіс Қарағандыны ұтты. Алматы Жетісу командасын ұтып қойды 3-1 есебімен. Бүгінгі жарыс күндегі тағы бір орталық ойын десек болады. Тұран және Қуаныш командалары. Соққысы өте жойқын, солақай волейболшы. Эйс жасайтын қауқары бар, біз білеміз. Бірақ бұл ойын эйспен басталмады. Мори. Қателесті. Бірінші пайдалудың өзі өте қиын болуда қазір. Сана Нарқұлова шабуылға араласты. Тұран командасы бірінші пайдалды. Ал қазір топ паутқа шығып кетті есептен. 23-20. Міне қызық. Полина Уфемцева күткен жоқ. Бұл шабуылдың осылай басталып кететін. Жерма бесінші пайдалатын мүмкіндік, және бұл мүмкіндікті мүл жібермеді. Маргарита Бельченко бұл партияның нүктесін қойды. 25-23 Қуаныш командасы бірінші кезең жеңімпазам, және бұлар есепте алға шықты. 1-0. Ну и ждем. Подача начнется с Перновой. Ну и здесь в самый блок Смирнова походу появилась. И Полина Уфимцева также на площадке. Емегойн жалғасады деген сөз. 20-24. Бітті осымен екінші кезең. Сана Нарқұлова екінші кезеңнің нүктесін қойды. Демек есеп теңесті. 1-1. Тартысты ойын болады деп күткен едік. Міне болжамымыз дәл келді. Алғашқы екі кезең қорытындысы бойынша есеп
тең. Кемінде төрт кезең. Постарались на перевод. Без заступа и касания справилась Павыкина. Тымар на подаче. Веселинович, блок. Колдина сориентировалась. Сыроежкина. Длинный перевод на Самойленко. И 6-9. Қанша алпай алып кетіп тұрған командасын. Тіпті есеп теңестірген дейді. Бірақ оның командаласы мен. Командаластар осынан сәтте істеді. 24-ші ұпайды беріп қойды. Қуаныш командасына арқай допты қабылдаған кезде. Бұл бірінші кезектеріне психологиялық тұрғыда осының алдында қателік бүкіл команданың көңіл күйіне әсер етті деген сөз. 25-те 22. Бейнеға айтылау сұратып жатыр тұран командасының бапкері шарасыздық. Қой бұл, шарасыздың күйін кешуде. Шешімнің өзгермейтіні анық бейне қайталаудан кейін. Әрине, Наталья Смирнова барлығын ережеге сай істеген. Сонымен 25-те 22. Үшінші кезең аяқталды. Қуаныш командасының жанкүйерлері мәз-мейрам, шат-шадыман. Өйткені олардың сүйікті командасы бұл ойында есепте тағы да алға шықты. 2-1. Жанна Сыроежкина с левой, как всегда, да, с силой подачи все в порядке у Сыроежкиной на задней линии. Бекишева на приеме, уводят за спину Бельченко. Взлетела. Шабулға шығып кетеді деп күтпеді қазір. Қуаныш ойыншылары қарсыласты. Көрдіңіздер, тосқауыл мүлде дайын емес еді. Қарсыластың бұл шабуыл.
Тағы да Сыраешкина. Бұл қателік ойындағы соңғы қателік еді. Бұл ойындағы, нақтырақ айтсақ, 25-18 бұл үшінші кезеңнің есебі. Жалпы ойында есеп 3-1. Қуаныш командасының пайдасына. Сонымен Қуаныш командасы жеңіске жетті, шұпайда алды бұл ойында. Турнир кестесінде бірінші орынға көтерілді. Азамат Есіңовтың шәкірттері тамаша ойын өрнегін көрсетіп жатыр.